Бүгін тәуелсіз еліміздің қалыптасуына өлшеусіз үлес қосқан халық қаһарманы Сәт Тоқпақбаевтың туған күні. Генерал-полковник 85 жасқа толады. Сәт Бесімбайұлы ұлттық қауіпсіздік комитетін, қорғаныс министрлігін басқарды, депутат та болды. Қиын-қыста уақытта жауапты қызметтерді абыроймен атқарды. Мерейтой иесімен тілшіміз Аршын Кемелжан кездесіп қайтты. Генерал болуды армандамайтын солдат жоқ. Сәт Бесімбайұлымен өтетін кездесулерге курсанттар қалмай келеді. Болашақ офицерлерге халық қаһарманының еңбек жолы әрдайым қызық. Сәт Тоқпақбаев 1993-95 жылдары ұлттық қауіпсіздік комитетін басқарды. Алыс жақын көршілермен қауіпсіздік саласында жаңадан қарым-қатынас орнатуға тура келді. Мемлекеттің қорғанысын нығайту жолында аянбай еңбек етті. Халықтың ризашылығы деген одан биік, жоғары ешқандай не жоқ. Баға жоқ. Жаңа курсанттарды қарап отырым. Мен де сондай болғам. Ауылдың баласымын. Сөйтіп, біртіндеп, еңбек етіп, өсініп, сөйтіп, мені бүгін үлкен атаққа, үлкен бейнеге жетіп отырым. Сәт Бесімбайұлының тәрбиесін көріп, тәлімін алғандар көп. Солардың қатарынан қауіпсіздік пен құқық қорғау саласының басшылары, кәсіби офицерлер мен нағыз қайраткерлер шықты. Ол адамгершілік қасиетімен ұстаз бола білді, дейді шәкірттері. Ол кезде әскери гарнизондарда свет дейді, электроэнергия сөнетін, су мәселесі, жылу мәселесі, осы социальный мәселелер өте қиын жағдайда болған. Қызметкерлер жаңа әскери өздерінің жаңағы жалақыларын уақытында алмаған кез болды. Көп үйлер салғызды. Сонымен көп әскери ведомствоның қызметкерлеріне сондай өзінің үлкен несін көмегін көрсетіп, сондай жақсы жолға салды. Сәт Бесімбайұлының басшылығымен жасалған ұлттық қауіпсіздік комитеті жұмыстарын ұйымдастыруға қажетті арнаулы құжаттардың көбісі әлі күнге дейін қолданыста. Оның шешімімен ұлттық қауіпсіздік комитетінің академиясы құрылып, еліміздің белді оқу орнына айналды. Жары Сәуле Досжан халықтың генерал Тоқпақбаевқа деген ықыласы ерекше екенін айтады. Мені кездесулерге шақырады көбіне оқырмандар, ағаң бірге барады кейде. Мен ұмытып қалады сөйін барлығы. Бәрі сатағанды жаңа қаумалап ап, сонымен суретке түсіп ұшу болады да, сонымен менің кітабымның презентациясы жайына қалады. Әскери жұмыстың өзі ерекше жұмыс. Отанның халықты өзінің анасындай, әкесіндей, жақын туысындай қадірлеп, қастерлеп сүйу керек жастар. Сонда біздің отанымыз да, еліміз де мықты болады. Халық қаһарманы ешқашан болдым, толдым деген емес. Әлі күнге дейін спортпен айналысып, ұрпағына үлгі болып келеді. Болашақ офицерлермен жиі кездесу өткізіп, ізін қуған жігіттерге әскери өнердің қыр-сырын үйретіп жүр. Аршын Кемелжан, Кенже Мыраев, 24 кезет, Алматы.